Биылғы Құрбан айт 31 шілде 1-2 тамыз күндеріне сәйкес келіп тұр. Алайда еліміздегі карантин мерзімі 2 тамызға дейін ұзартылғандықтан, республика бойынша мешіттер жабық болуына байланысты 31 шілде күні Құрбан айт намазы оқылмайды. Құрбан шалу Маңғыстау облысы бойынша таңғы сағат 07:30-дан бастап шалына бастайды. Құрбандық ұлы ғибадат, әрі жағдайы келген мұсылманға құрбан шалу уәжіп екені белгілі. Осынау ұлы ғибадатты орындау мақсатында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы биыл алғаш рет Құрбан айт қарсаңында халықаралық тәжірибеге сүйене отырып, қашықтықтан құрбан шалу жобасын қолға алып отыр. Осы мақсатта Құрбан 2020.muftiyat.kz сайтын ашып, 24 шілдеден бастап 24 сағат бойы іске қосылды. Кез келген азамат онлайн түрде құрбандық шалуға тапсырыс бере алады. Онлайн режимде тапсырыс қабылдап, құрбандық етін көмекке зәру жандарға тарату тәжірибесі Түркия, Малайзия, Индонезия, Біріккен Араб Әмірліктері сынды бірқатар мұсылман мемлекеттерінде бұрыннан қалыптасқан және жыл сайынғы игі дәстүрге айналған. Бұл жүйенің басты ерекшелігі құрбан еті түгелдей мұқтаж азаматтарға таратылады. Онлайн құрбандық жүйесін ашудағы мақсат сын сағатта пайда табу емес, халықтың құрбан шалуға деген мұқтаждығын жүзеге асыру болып табылады. Діни басқарманың мақсаты азаматтардың құрбандықтарын шалып беруді ұйымдастыру.